Ал Оралдық ағаш шебері Болатбек Баймағанбетов қала көшелеріндегі қураған талдардың түбірін кәдеге жаратып, көздің жауын алар дүниеге айналдырып жүр. Ол бірнеше жыл бұрын Батыр, Қазақ аруы секілді туындыларын туған шаһарына тарту еткен еді. Өнерлі азамат қазірде түрлі тақырыптағы композицияларын жүзеге асыру жолында еңбектен үстінде. Қураған ағашқа жан бітірген шебермен біздің сол өңірдегі әріптесіміз Талғат Серікқалиұлы тілдесіп қайтты. Бұл қазақтың аңшысы, аңшы дейді, қансонар деп осы кешенді атадым. Тамырының арқасында көп тұрады бұл мүсіндер. Болатбек мүсіншілікті еш жерде оқып игермеген, мамандығы бойынша қазақ және араб тілі пәнінің мұғалімі. Дегенмен түрлі жануарлардың бейнесін жасауға бала жастан әуес болыпты. 4 жылдай бұрын қураған ағаштардың түбірін қадеге жаратуға кірісті. Туындылары таңғаларлықтай. Жақсы көремін осындай мүсін жасағанда, бір адамдар мысалы қалай күннің астында мысалы шыдамың жетеді дейді, ол өзім жақсы көргенімнен болар деп ойлаймын. Бір жақсы адамдар өз көзімен қалай теректен қалай ойылып шығатынын адамдар көп өтіп баратқанын көп өз көздерімен көреді. Ол әкеліп қойып қойған мүсінге қарағанда адамдардың таңғалушылығы көп. Болатбектің бұған дейін жасаған Батыр атты туындысында жұртшылық жылы қабылдады. Қазақ хандығының 550 жылдығына арнаған еңбегі қазір қалаға көрік беріп тұр. Ал ұлттық киімдегі ай десе аузы, күн десе көзі бар қазақ аруына көз салмай өтетін жандар аз. Тағы бір ойым, мен осындай тағы бір кешен жасайын деп едім. Мысалы өзіміздің қазақ балдарының қазақ киімімен кішкентай 3-4 бала мысалға асық ойнап отырған. Ол біздің ата-бабамыздың кезіндегі бұрынғы қазақ халқының ойлап тапқан ойындарының өзі мысалға асық, соның бәрі мысалы тәрбиеге баулиды екен кішкентайынан. Маған жалпы Болатбек ағаның жұмыстары өте ұнайды. Мен өзім студент, Алматы қаласында оқитын болатын. Бұл керемет идея, яғни бұндай ағаштарды, яғни қорап лақтырғанша, яғни осындай керемет мүсіндер жасауға болады. Мен ойымша Орал қаласында ол тұңғыш, яғни бірінші мүсіндердің бірі деп айтуға болады. Мүсіншінің айтуынша, қанша қураған десек те ағаштың діңі тамыры тереңде, сондықтан қандай да бір бейнеге айналған дүниелері ұзақ сақталады екен. Жалпы ағаштан мүсін жасау өнері Еуропа елдерінде кең тараған. Жасыл желегі мол Оралда да осындай ағаштар көп. Сондықтан шебердің жерлестеріне әлі талай тың дүниелерді тарту етеріне сенім мол. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмутов, Орал, хабар 24.